Қоғамдық көлік, жеке пәтерлер кооперативі және қаланы тазалау. Нұрсұлтан қаласының тұрғындарын мазалап жүрген проблема қандай? Мегаполистегі мәселелерді шешуде цифрландыру қалай көмектесет? Толығырақ сәлден кейін. Елорда тұрғындары оқушылардың оқу күнінің тәртібін өзгертуді ұсынып отыр. Олардың айтуынша, сабақ 8-де басталған үшін жолда көлік кептелісі орын алады. Автокөліктер автобустар ғарналған сызыққа өтіп кетеді. Бұл даму акселератора бағдарламасы аясында әкімдікке түскен көптеген ұсыныс пен шағымның біреуі ғана. Елорда тұрғыны Гуля Әбдірова қоғамдық көлік мәселесі жақын арада шешіледі деп үміттенеді. Ол жаңа жобаның бастау алғаны туралы әлеуметтік желіден білген. Для меня это очень важный вопрос. У меня дети. Қоғамдық көлік мәселесі мен үшін өте маңызды, өйткені балаларым да атанам да үнемі автобуспен қатынайды. Көптеген сұрақ туындайды. Олардың қатарында аялдамалардағы күту, автобустардың жағдайы, ондағы тазалық, жүргізушілердің сыпайылығы сынды мәселелер бар. Осы проблемаларды шешу үшін мен өтініш қалдырдым. 10 күн бұрын Нұрсұлтанда маңызды мәселелерді шешу үшін даму акселераторы бағдарламасы іске қосылды. Шахар өміріне бейжай қарамайтын тұрғындар өз шағымдары мен ұсыныстарын Смарт Астана қосымшасына жібереді. Мемлекеттік қызметкерлерден, белсенді тұрғындардан, кәсіпкерлерден, коммуналдық кәсіпорын өкілдерінен, қоғамдық бірлестіктерден құралған жұмыс тобы барлық арыз шағымды 100 күннің ішінде шешуге тырысады. Акселератордың назарында қаланың әрбір тұрғынын мазалайтын үш маңызды мәселе тұр. Жеке пәтерлер кооперативі және Елорданы санитарлық тазалау. Если бы было какое-то распределение начала рабочего дня. Егер жұмыс күнінің басталуы мен аяқталуы туралы қандай да бір бөлу болса, сәйкесінше жолаушылар ағынын да үлестіруге болады және қоғамдық көлікке түсетін салмақ та азаятын еді. Мәселелерді шешу бойынша жұмыс тобына енген белсенді тұрғындардың бірі Гүлвира Әбетова. Айтуынша, мұндай қоғамдық жұмыстар жанына жақын. Ол 3 жылдың көлемінде өзі тұрған үйдің тазалығын бақылап, тұрғындар чатын жүргізіп келеді. Коммуналдық қызмет жұмысын қадағалап, жүйелік мәселелерді анықтау үшін қоғамдық ұйым құруды жоспарлап жүр. Идей очень много по реализации. Жүйелік мәселелерді жоюды жүзеге асыру бойынша түрлі идея бар. Топ 3 бөлім әзірледі. Біріншісі – ақпараттық қамтамасыз ету, екіншісі – басқарма органдарымен жұмыс, үшіншісі – соңғы форма, яғни аяқталған жұмыс нәтижесі Смарт Астана қосымшасында көрініс табуы тиіс. Қалалық даму акселератор ресми жұмысын бастады. Оған 100 күн берілетін болады. Ол 100 күннің ішінде қаланың барлық тұрғындары өздерінің қандай ой-пікірлері бар, соның барлығын бізге жеткізіп, қалада жұмыс істейтін мемлекеттік қызметкерлермен бірге соны шешіп, 100 күннен кейін бірігіп қандай шешімге келетінін біз қарастыратын боламыз. 10 күннің ішінде Смарт Астана қосымшасына Нұрсұлтан қаласының тұрғындарынан 100-ден астам өтініш келіп түскен. Демек, жұмыс тобы күніне бір мәселенің шешімін табуға атсалысады. Акселерация бағдарламасын қаржыландыру қарастырылмаған. Мемлекеттік қызметкер үшін бұл жұмысының бір бөлігі, ал қоғам қайраткерлері мен белсенді тұрғындар үшін шаһарға пайдасын тигізу болып табылады. Топ мүшелері жұмыс қалай ұйымдастырылды, қандай байқаулар өтеді және оған қанша қаражат бөлінет деген сауалдарға жауап алуға құқы бар. Жедел нәтижелер тәжірибесі 2007 жылдан бері АқШ, Араб әмірліктері, Иордания және Ұлыбритания елдерінде қолданыста бар. Қаланың ең белсенді тұрғындары осы акселераторға қатысам, өзімнің ойым, пікірім бар, қалаға ұсынатын ұсыныстарым бар дегеннен кейін біз барлықтарын жинадық. Үш топта барлығы мемлекеттік қызметкерлермен бірге 100-ге жуық кісі бар. Даму акселератора бағдарламасының нәтижесі Нұрсұлтан Смарт Акселераторы.ком және Смарт Астана қосымшасында жарияланады.